Ақылды егінші. Патша нөкерлерімен бірге серуенге шыққанда жер өңдеп жүрген егіншіні кездестіреді. Тырбанып еңбектеніп жатқан қарапайым адам патшаның көңілінен шығып, онымен сөйлесуге ықылас ауады. Бірнеше сауалдан кейін патша егістіктің бұл адамдығы емес екенін, күніне 15 лира үшін жалданып еңбек ететінін ұғады. Патша жалақысының аздығына қайран қалады. Себебі патша сарайының бір күндік шығыны 100 деген алтынға шығатын еді. Шаруа патшаның таң қалғанына қарап, бұл ақшаға қанағатшыл адамға тіпті көп те болады. Мен ақшамды 3-ке бөлемін. Бір бөлігімен өмір сүремін, бір бөлігімен қарызымды өтеймін, бір бөлігін біріктіріп қор жинаймын дейді. Патша бұл жұмбаққа ұқсаған сөздерден еш нәрсе түсінбейді. Ақ көңіл диқан күлімсіреп, патшаның бір бөлігімен қарызымды қайтарамын дегенімде мынаны айтпақшы болдым. Бала кезімде үлкен қамқорлық көрсеткен әкем мен шешем ғой. Ақшамның бір бөлігін соларға беремін. Ақшамды қор ретінде жинаймын дегенім, бұл ақшамның бір бөлігін балаларымның біліміне төлеймін. Менің қолым, аяғым жұмыстан қалған кезде олар маған көмектеседі деп үміттенемін. Қалаған ақшамды өзімнің мұқтаждарыма жұмсаймын дейді. Патша қарапайым адамның бұл әрекетіне риза болады. Намысты шаруаның балаларының біліміне төлейтін ақшасын өз мойнына алады. Балаларды ер жеткен соң ата-анасына, халқына да қолдарынан келген көмектерін аямай көрсетіпті.